дәл осындай ақ машина, Lexus 470, 2007 жылғы деп айтты. Дулат Эренбаев былтыр күзде дәл осындай темір тұлпар сатып алуды жоспарлаған. Тіпті оң жамбасына келетін, құны да қол жетімді көлікті жан жақтан қарастырып жүрген. Осы тұста оған танысы Салтанат есімді келіншек, інісі Тимурдың Қапшағайдағы казинодан ұтылған көліктерді сататынын айтқан. Осылайша Дулатқа қымбат машинаны нарық бағасынан арзан бағаға беретініне сендіріп, арбауына түсіріпті. Тіпті жанын қоймай, 2,5 миллион теңгесін бауыр екеуі бірден алып кеткен. Үлгерсең 11-ді алып кел ақшаны. Ақшаны жібереміз, арнайы машинаны алып береміз деді. Ертесі күні арнайы ақшаны алып барып беремін, 2,5 миллионды. 2,5 миллионды алып беремін, қасымда енді куәгерлер бар, распискасы бар. Ақшаны бер деп, мен бармаған 20 рет бардым ғой. Күнде ертең, осы 15 күннен кейін, бір айдан кейін, әне дайын болады, міне дайын болады. Қос айлакердің құрғақ уәдесінен шаршап, алданғанына әбден көзі жеткесін Дулат жыл басында құзырлы органға арызданған. Сөйтсе мұнда арзан бағадағы көлікпен жұртты жарылқамақ болған Тимур Тебериковтен алданғандар көп екен. Тәртіп сақшылары тамыз айында түскен ең соңғы арыз бойынша күдіктіні тұтқындап, бұлтартпау шарасын қолданған. Интернеттегі WhatsApp, ВК деген, соған өзінің купи-продай дегенлер бар емес па? Топтарға өзінің ойлап тапқан автокөліктерін салатта, мұна көлік менікі дейтті, со көлікті сатамын деп, со оның берген қабарламаларына қабарласқан кісілерді, мен не де Қапшағай қаласындағы Бамбей казиносында жұмыс істеймін, со жерде ойыншылардың ұтылып қалған көліктері, соны біздер жедел түрде сатып атырмыз, арзан бағаға деп адамдарды алдап, сол жаңағы өзінің ойлап тапқан көліктерін, жоқ көліктерді адамдарға сатқан. Алаяққа алданғандардың барлығы дерлік ақшаны Тимурдың үйіне өз қолдарымен апарып беріпті. Толық болмаса да кепіл сомасын қалдырған. Оның өзі де аз қаражат емес. Жәбірленушілердің алды кепілдікке 800 мың теңгесін қалдырса, ендігі біреуі 2 миллионды бірақ ұстатқан. Полицейлердің айтуынша Тимур Тебериковтің жәбірленушілерден алған ақшасы 10 миллион теңгеге жеткен. Тәртіп сақшылары алаяқтың құрбандары бұдан да көп болуы мүмкін деп отыр. Сондықтан алданған адамдар болса дереу құзырлы органға хабар беруін сұрауда. Дегенмен 8 адамның шағымы бойынша қаралған іс келер аптада сотқа жолданбақ. Егер күдіктінің кінәсі түгелімен дәлелденсе, ол 7 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Айдана Мейрамбайқызы, Рашид Шүкіралиев, Алматы телеарнасы.